сәлеметсіздер ме? Сабақтың тақырыбы – функцияның өсу және кему белгілері. Сабақ мақсаты – функцияның аралықта өсуінің, кемуінің қажетті және жеткілікті шартын білу. Функцияның өсу кемуінің қажетті және жеткілікті шарттарын есепке шығаруда қолдану. Бағалау критерийлері – функцияның аралықтағы өсуінің, кемуінің қажетті және жеткілікті шарттарын анықтайды. Функцияның өсу кему аралықтарын табады. Функцияның өсуі және кемуі суретте көрсетілгендей, В-дан А аралығында тауға көтеріліп келеді. Олай болса, осы аралықта функция өспелі. Ал А-дан С аралығында таудан төмен түсіп келеді. Олай болса, осы аралықта функция кемімелі. F(x)-тен x квадрат минус 2 функциясының және оның туындысының f(x)-тен неге x графиктерінің арасындағы байланысты қарастырайық. Бірінші функция туындысының графигі ox үстінен жоғары орналасатын x нүктелерінің жиыны функция графигінің өсу аралығындағы x нүктелерінің жиынына сәйкес келеді. Екіншіден, функция туындысының графигі ox үстінен төмен орналасатын x нүктелерінің жиыны функция графигінің кему аралығындағы x нүктелерінің жиынына сәйкес келеді. Мысал, функцияның және оның туындысының графиктері арасындағы байланыс орнатыңыз. Функция өскенде 0-ден 2 аралықта оның туындысы 0-ден үлкен. Ал функция кемігенде -x-тен 0-ге дейін 2-ден +x-тік аралығында оның туындысы 0-ден кіші болатындығы туралы қорытындыға келеміз. Функцияның өсу кемуінің жеткілікті шарты. Егер а аралығындағы әрбір x нүктесі үшін f(x) үлкен 0 шарты орындалатын болса, онда үзіліссіз f(x) функциясы сол аралықта өспелі болады. Егер а аралығындағы әрбір x нүктесі үшін f(x) кіші 0 шарты орындалатын болса, онда үзіліссіз f(x) функциясы сол аралықта кемімелі болады. Өсу және кему аралықтарын функцияны монотонды аралықтары деп атаймыз. Функцияны монотондыққа зерттеу тәсілдері. Функциялардың өсу кему анықтамалары бойынша бірінші тәсіл, екінші тәсіл функцияның графигі бойынша, үшінші тәсіл функцияның туындысы бойынша. Туынды бойынша функцияның өсу кему аралығын табу алгоритмі. Бірінші функцияның анықталу облысын табу, екінші функцияның туындысын табу, үшінші f(x) үлкен 0 немесе f(x) кіші 0 теңістігін шешу, төртінші функцияның өсу және кему аралықтарын жазу. Алгоритм бойынша шешу үлгісі. Бірінші мысал. f(x)-тен x-тің 4 дәрежесі азайтылған x квадрат функциясының монотондылығын табыңдар. Бірінші, анықталу облысы барлық нақты сандар жиыны. Екінші, функцияның туындысы f(x)-тен 4x көп минус 4x-ға тең. Үшінші, f(x) үлкен 0 теңістігін шешеміз, егер 4x көп азайтылған 4x үлкен 0-ден болса, x көп минус x үлкен 0-ден, әрі қарай x көбейтілген x минус 1 көбейтілген x плюс 1 үлкен 0-ден, одан кейін таңбаларын анықтаймыз. Минус x-тіктен минус 1-ге дейін теріс, минус 1-ден 0-ге дейін оң, 0-ден 1-ге дейін теріс, 1-ден плюс x-тіктен дейін оң. Олай болса, функция минус x-тен минус 1-ге дейін және 0-ден 1 аралығында кемейді. Функция минус 1-ден 0-ге дейін және 1-ден плюс x-тер аралығында өседі. Суретте минус 10-дан 4 кесінісінде үздіксіз y-тен болады f(x) функциясының туындысының графигі кескінделген. f(x) функциясының өсу және кему аралықтарын табыңдар. Функция үздіксіз болатын аралықты минус 10-да 4 аралығын көрсетейік. Туындының нөлдерін белгілейік. Туындының әр аралықтағы таңбасын табайық. f(x) үлкен 0 және f(x) кіші 0 болғанда және содан кейін монотонды аралықтарын анықтаймыз. Егер f(x) үлкен 0 болса, онда функция осы аралықта өседі. Егер f(x) кіші 0 болса, онда функция осы аралықта кемиді. Бекіту тапсырмалары. Бірінші тапсырма. Суретте минус 5-тен 10 аралығында функцияның туындысының графигі кескінделген. Функцияның өсу аралығын табыңдар. Жауабында осы аралықтағы ең үлкен мәнін көрсетіңіз. Функциямыз минус 4-тен 1 аралығында өспелі және
жетіден тоғызға дейін аралықта өспейді. Енді бізде осы аралықтағы ең үлкен мәні көрсетіңіз. Ең үлкен мәні минус 4-тен 1-ге дейін, яғни 3-ке тең болады. Келесі тапсырма. Суретте минус 1-ден 17 аралығына функцияның туындысының графигі кескінделген. Функцияның ең үлкен кему аралығын табыңдар. Функция минус 6-тен 0-ге дейін, 3-тен 6-ға дейін, 9-дан 16-ға дейін аралықта кемімелі. Ең үлкен кему аралығы 9-дан 16-ға дейін. Яғни жауабы 7-ге тең болады. Келесі үшінші тапсырма Y-тен болады. X көп қосылған 4 бөлінген X квадрат функциясының монотондығын табыңдар. Функцияның графигі берілген, функцияның туындысын табамыз. Функцияның туындысы x куб минус 8 бөлінген x кубқа тең. Әрі қарай, f'x үлкен 0 және f'x кіші 0 теңістіктерін шешіп таңба аралықтарын анықтаймыз. Суретте көрсетілгендей функция минус 6-тен 0-ге дейін және 2-ден плюс 6 аралығында өседі. Ал 0-ден 2 аралығында функциямыз кемейді. Дескриптор. Функцияның туындысының графигі арқылы оның монотонды аралықтарын анықтайды, жауабын жазады. Өз бетімен орындауға арналған жұмыс. Неліктен f(x) функциясының өсу және кему аралықтарын табыңдар. Бірінші f(x)-тен 7x қосылған 1, екінші f(x)-тен x квадрат минус 4, үшінші f(x)-тен 2 көбейтілген x-нің 4 дәрежесі қосылған 4x. Дискрипті анықталу облысын табады, екінші функцияның туындысын табады, үшінші кризистік нүктелерді табады, төртінші аралықтарды туындының таңбасын зерттейді, жауабын жасады. Бүгінгі сабақ бойынша рефлексия. Келесі сөйлемдерді толықтырыңыз. Бүгін мен білдім, маған қызық болды, қиын болғаны мен тапсырмаларды. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.